осы табиғатты қорғауды отбасынан бастау керек. Әрбір мына үйдің иесі балаларына айтып, міне, соның кейін бүкіл ауылдық деңгейде қоныс аударатын жабайы жануарларды сақтау конвенциясы бар. Ол конвенцияға Қазақстан 2005 жылы қосылған. Мына қоғамдық дружина деген болған. Бұрын қоғамдық бақылау деген болған. Сол механизм қазір жұмыс істемей тұр. Сәлем, құмбатты тыңдаушылар, сіздермен бірге 1.5 градус подкастының жүргізуші Абылайхан Жакупов. Және менімен бірге студияда биоалуан түрлілікті сақтау бойынша Біріккен Ұлттар Ұйымы даму бағдарлама жобаларының менеджері Талғат Кертешев. Бүгін биоалуан түрліліктің не екенін, Қазақстандағы ормандар жағдайы қаншалықты күрделі және көбелек әсері қалай септігін тигізетінін жайлы талқылаймыз. Талғат Сейтұлы, биоалуан түрліліктің дегеніміз не? Және оның ішіне не кіреді? Қадірлі тыңдаушылар, енді биологиялық алуан түрлілік дегеніміз жер бетінде және су ресурстары бар аквальды экологиялық жүйелерді тірі ағзалардың және олардың өзгергіш түрлерінің барлығын білдіреді. Бұл ұғым жеке түрлер ішінде және түрлер арасындағы және экологиялық жүйелердегі алуан түрлілікті жалпы көрсетеді. Ал менің білімше, жануарлар мен түрлердің әр түрлілігін қорғауға қатысты көптеген келісімдер бар. Мысалы, Бостон келісімі, немесе биологиялық әр түрлі туралы конвенция, әр түрлі жануарлардың түрлерін сақтау. Айтыңызшы, мұндай конвенциялар Қазақстанда заңды деңгейде ратификацияланды ма? Әлде түрлер мен оларды қорғауға қатысты заңдар бар ма? Бұл өте жақсы сұрақ. Мына биологиялық бағытындағы басты конвенцияны мен айтушы едім, ол биологиялық алуан туралы конвенция, ол 1992 жылы Рио-де-Жанейро қаласында қабылданған. Сол себепті осы салада басты конвенцияның бірі болып табылады. Енді одан кейін мен тағы басқа конвенцияларға, халықаралық деңгейдегі конвенцияларға немесе келісімдерге тоқтала кететін болсам, ол ең алдымен мына қазір сирек кездесіп бара жатқан флора мен фаунаның түрлерін сатуға байланысты конвенция бар. Ол конвенция 1999 жылы қабылданған. Оны қысқаша CITES конвенциясы деп атайды. Сол CITES конвенциясына Қазақстан 99 жылы кірді. Және де қоныс аударатын жабайы жануарларды сақтау конвенциясы бар. Ол конвенцияға Қазақстан 2005 жылы қосылған. Оны қарапайым тілде Бон конвенциясы деп атайды. Және халықаралық маңызы бар сулы сазды аумақтар туралы конвенциясы 2007 жылы Қазақстан оған қосылып, ол осы сулы сазды аумақтарға байланысты көптеген халықаралық деңгейдегі нормаларға сәйкестендірілген. Және осы мына биологиялық алуан түрлілік конвенциясының екі хаттамасы бар. Ол хаттамасы өте маңызды хаттамалар. Оның біріншісі мына 2008 жылы Қазақстан қосылған Картахен протоколы биологиялық қауіпсіздік мәселесі бойынша тақырыбына арналса, ал 2015 жылы осы конвенцияның Нагой хаттамасы бар. Ол генетикалық ресурстарды ұтымды пайдалану мәселелеріне арналған. Сол себепті міне осындай халықаралық конвенциялар қазіргі кезде мына ұлттық заңдылықтан жоғары тұр. Ең алдымен жоғары тұр. Ол мына тікелей оның нормалары тікелей іске сырлады. Енді мына осы конвенция деңгейінде Қазақстан біздің еліміз көптеген өзінің міндеттеме алған. Ол міндеттемелер бойынша мына негізі іс-шаралар жоспарын жасау керек. Әрбір конвенцияға да әрбір тақырыпқа байланысты. Сол себепті қазіргі уақытта мына осы біздің мемлекеттік органдар тарапынан осы бағытта жұмысты күшейту керек. Себебі мына биологиялық алуан түрлілік конвенциясы бойынша біз оның 6-шы бабы бар. 6-шы бабы бойынша мына Қазақстан ең алдымен осы биологиялық алуан түрлілікті сақтау стратегиясын қабылдау керек. Ол стратегия осы күнге дейін қабылданбаған. Бұл енді өте бір жоғары кемшілік болып табылады. Себебі ол стратегияда мына биологиялық алуан түрлілікті ең алдымен қалай біз сақтай аламыз және оны қалай ұтымды пайдалану мәселелерінің бәрі анықталып, ол мына мемлекеттік бағдарламаларға негіз болу керек. Сол себепті осы қазіргі уақытта осы тақырыпқа көңіл бөлген жөн. Екіншіден міне
кез келген басқа конвенцияны алатын болсақ, мына егер сулы сазды батпақты конвенциясын алатын болсақ, ол жерде қазақ біз ол қазір шамамен 20-10 шақты объекті халықаралық маңызы бар. Олардың барлығы мына ірі өзендер, мына Іле өзені трансшекаралық өзендер, немесе Жайық өзені трансшекаралық өзендер. Соның құйылымына құйылатын жері атраптары қазір халықаралық маңызы бар Рамсар конвенциясына кірген. Оны біз мына көршілес елдермен келісімшарт жасаған кезде осы жерге керекті судың мөлшерін біз дәлелдеуіміз керек. Сонда көрші елден лем бойынша келетін су, немесе жайықпен келетін, Ресейден келетін судың мөлшері ол жеткілікті мөлшерде болу керек. Себебі бұл саулы сазды аумақтар, ең алдымен білесіздер, ол мына ұшып келіп қонатын құстардың мекені, сол жердегі көптеген балықтардың мекені, сол себепті ол жерде су белгілі деңгейден төмен болмау керек. Сол себепті осы халықаралық конвенциялардың маңызы өте жоғары. Мхм. Ал сіз Біріккен Ұлттар Ұйымы даму бағдарламада ұзақ қызмет атқарып келесіз және биоәртүрлілікті сақтау ісімен айналысасыз. Өзіңіздің маңызды жобаларыңыз туралы айтып берсеңіз. Енді мен өзім мына халықаралық жобаларда 20 жылдан артық жұмыс істеп жатырмын. Енді соның 17 жыл осы Біріккен Ұлттар Ұйымы даму бағдарламасы шеңберінде халықаралық жобаларды іске асыруға асырды екенбіз. Енді мен бұл жобалар қандай бағытта біз жүргіздік, соны қысқаша айтып өтсем, ең алдымен біз мына Батыс Тянь-Шаньның осы экологиялық жүйелерін, олардағы биологиялық алуарды сақтау бойынша трансшекаралық біз жобаны іске асырдық. Ол көршілес Қырғызстан мен Өзбекстан елдерімен бірлесе отырып, сол жердегі осы Батыс Тянь-Шаньның ең алдымен табиғатын қорғауға көңіл бөлдік. Сонан кейін трансшекаралық келісімдерге қол қоюға жеткіздік және осы қазіргі уақытта мына Батыс Тянь-Шань деген трансшекаралық биосфералық резерватты құру мәселесі жүргізіліп жатыр. Енді бұл жерде біз Қазақстан жағынан алатын болсақ, мына эндемикалық жағынан, эндемикалық түрлер жағынан ең жоғарғы орын алатын Қазақстанда ол Қаратау таулы қыраты. Сол қырат ежелгі қырат, Батыс Тянь-Шаньның ең ежелгі қыраты. Сол қыратта Қаратау қорығын ұйымдастыруға негіздеме жасап, сол жерде мына 2004 жылы осы қорық құрылған болатын. Енді бұдан басқа, енді осы жылдарда айтып өтетін болса, мен енді мына экологиялық табиғат кешендерін біз жүйелі түрде қарастырамыз. Міне Батыс Тянь-Шань ол таулы аймақ болатын болса, одан кейін біз мына сулы сазды аумақтарды қорғау жобаларын іске асырдық. Ол жерде мына үш аумақта Жайық өзенінің Каспий құяның атырабы, Қорғалжын көлдер жүйесі және Алакөл Сасықкөл көлдер жүйесінде жұмыстар жүргізіп, сонда мына Ақжайық табиғи резерватын құрдық. Қорғалжын қорығын аумағын кеңейтіп, ол жерде мына биосфералық резерватқа жасадық. Және Алакөл қорығын 64 мың гектарға дейін жеткіздік. Ол бұрын небәрі 12 мың гектар еді. Бұл көне дәуір шағаласы осы Алакөл қорығында орналасқан. Оны біздің орнитолог ғалымымыз Ернар Әуезовтің бастамасымен табылған болатын. Сол себепті осындай осы жерде жұмыс жүргіздік. Енді бұл жерде өтетін себебім тағы бір мәселе. Бұл табиғат, мен енді өз басым мына Қарқаралы, Бурабай, Катонқарғай ұлттық парктерінің, Алакөл, Қаратау табиғи қорықтар жаңа айтып өткен, соңын Ақжайық пен Іле Балқаш табиғи резерваттарының негіздемелерін жасап, соның ашылуына біз жағдай жасадық. Олар осы жерде қазір мыңға жуық жұмыс орны ашылып, ауыл тұрғындарының арасында көптеген бұл себеп болды. Себебі қазір енді ауылдың жағдайына байланысты көп миграция бар, қалаға көшіп жатқан, сол миграцияны тоқтатудың бір көзі болып табылады. Екіншіден бұлар ғылым мекемесі, мына табиғатты қорғау мекемесі және экологиялық ағарту мекемесі деген статус дәрежелер бар. Сол дәреже арқылы мына бұлардың жұмыстарын біз бір жүйеге келтірдік. 5 жылдық басқару жоспары бар, сол басқару жоспарына біз қалыптастырдық. Енді мына тағы бір айтатын жағдай, бұл жерде ерекше қорғалатын табиғи аумақтар негізі мына экологиялық туризмді дамытуға
өте көп жағдай жасайды, оны өздеріңіз білесіздер. Сол экологиялық жағдайға мына жергілікті халықтар осы келген туристерге қызмет ету арқылы қосымша тағы да жұмыс орындары бар. Сол себепті мына бұл экологиялық жағынан қай жағынан алсаң да бұл ерекше қорғалатын аумақтардың орны өте жоғары. Сол себепті біз мен өз басым осы ашылған ерекше қорғалатын табиғи аумақтардың қазіргі жұмыстарына көңілім толады. Осы жақында бір мысал ретінде айтып өтейін. Ол жақында Қаратау қорығында болып қайттым. Қаратау қорығында біз 2004-ші жылы асқан кезде не бары 39 бас Қаратау арқары бар еді. Қызыл кітапқа кірген, құрып бара жатқан түр. Енді қазір міне осы жақында болып қайттым. Бұл жерде 300 бастан астам қазір Қаратау арқары бар. Енді бұл осындай қорық қызметкерлерінің жұмыс жүріп жатқан жұмыстарына бір жағынан көңіл тояды, екінші жағынан ойлаймын, мына осы жердегі құрып бара жатқан эндемикалық және қызыл кітапқа кірген жануарлар мен өсімдіктер дүниесін сақтауға, оларды болашақ ұрпаққа жеткізуге біз осындай бір жағдай жасадық. Тағы бір Іле-Балқаш табиғи резерватын біз 2018 жылы ашып едік. Сол сода мен осы жақында болып қайттым. Не бары осы жақында ғана 3 жыл болды. Сол 3 жылдың ішінде қазір енді көптеген жұмыс істеліп жатыр. Ол жерде мына негізі бірінші мәселе ол мына Іле өзенінің Балқашқа құятын атырабын су аз келіп жатыр. Оны көршілес Қытай Халық Республикасынан су аз келеді. Енді мына осы атыраптың халықаралық маңызды су саздау Рамсар конвенциясы тізіміне кіргеніне байланысты бұны келісім жүргізуде біздің мемлекеттік органдар басты орынға қою керек. Себебі Қытай Халық Республикасы Рамсар конвенциясына кіреді. Олар мына осы атыраптың керекті су мөлшерін олар жіберіп отыру керек. Бұл бір мәселе. Екінші мәселе бұл жерде құрып кеткен кезінде болған қазір құрып кеткен тоғай бұғылары бар. Сол қазір 20 бастан астам тоғай боларын әкеп, соларды қазір жерсіндіру мәселесі жүргізіліп жатыр. Ол тоже бір қуанышты жағдай. Енді біз мына осы жоба шеңберінде біз оларға қазір бұғыдан басқа мына Алтын Емел ұлттық парктен құландарда келу мәселесін қарастырып, осы жылдың аяғына дейін келесі жылы соларды әкелеміз, олар жерсіндіреміз. Сонда бұл табиғи резерват, өз 415 мың гектар жерде құрылған резерват, мына көп жануарлар дүниесіне келу арқылы және мына тоғай ормандарын біз қазір қайта қалпына келтіруге орман питомнигін жасаймыз. Сонда бұл жердің экологиялық жүйесін біз қайта қалпына келтіруге өте ынталымыз. Ол керекті дүние. Себебі мына Іле өзенінің Балқашқа құятын атырабы Орта Азияның ішіндегі ең ірі атырап болып табылады. Сол себепті бұл жерге біз өте көп көңіл бөлуіміз керек. Енді осындай мысалдар көп келтіруге болады. Оны қазір мен Қаратау қорығына 2004-те аштық, біраз жыл болды, 15 жылдан асып кетті. Мына 3 жыл болған Іле-Балқаш қорығы бар. Өткенде Ақжайық табиғи резерватына барып қайттым. Сонда өзім көріп отырып, өз басым ойлаймын, мына бұлар текке ашылған жоқ екен, бұл жердің табиғатын біз болашақ ұрпаққа осы күйінде біз бере аламыз деген ой келеді. Енді тағы бір айтып өтейін дегенім, тағы мына биологиялық түрлік мәселелерісі мына жердің тозыңдануына байланысты, деградация дейді ғой, тозыңдануға байланысты, көп байланысты. Сол себепті біз шөл және шөлді аймақты сақтау, экологиялық жүйелерін сақтау жобасында біз мына ауылдарды құм басып жатыр. Сол құмды тоқтату мәселесіне механикалық және биологиялық екі әдісті бірлестіре отырып осындай пилоттық жобалар жасадық. Қазір мына Қызылорда облысының Арал ауданында Арал Төбе деген ауылда қазір барып қарасаң, ол жерде мына жүрген көшкін құмдарды тоқтатып, қазір ол жерде шағын бір парк, сквер сияқты болып қалған. Сол себепті мына осындай көп жұмыстарды істеуге болады. Оны біздің басты мақсатымыз оны демонстрациялық түрде көрсету халыққа. Ал жергілікті органдар мен халық оны ары қарай өздері алып кету керек. Сол бағытта осы біздің жұмыстарымыз осы бағытта жүріп жатыр. Ал сол үшін құмды тоқтату үшін қандай жұмыс істелінеді? Техникалық аспекті түсіндірсеңіз. Иә, енді біз мына ең алдымен біз Арал құм ауылымен мына Бақбақты деген Алматы облысында Балқаш ауданынан Бақбақты деген ауыл бар, құм басып жатқан солардың адамдарды әкімшіліктен, соң жергілікті мамандарды біз ең алдымен Түркменстанға жібердік.
Түркменстанда осындай жобалар болған. Ол солардың әдістемелерін олар танысты, көздерімен көрді. Сон жоба шеңберінде біз не істедік? Біз алдық та ол жерді қоршап, сол құмдарды мал кірмеу керек қой. Сон кейін оған квадраттық түрді қамыстан клеткалар жасадық. Клеткалар жасадық. Сол клеткалар ол нешін керек? Ол ана құмдағы ылғалды көбейтеді. Көлеңкө болады, ылғалды көбейтеді. Сонан кейін екінші этапта біз ол жерге сексеуіл мен жүзгінді отырғыздық. Жүзгінді отырғыздық. Сон кейін сол қазір өсіп, қазір биіктігі 1,5-2 метрге уже келіп қалды. Сол 3-4 жылдың ішінде. Сол себепті бұл өте маңызды мәселенің бірі. Себебі біз енді ауылдарлаған кезде ауылдың адамдары айтады, біз міне күнді таңертең тұрамыз, құм көзімізге, шашымызға түсіп, балалар есік алдында ойнай алмайды, себебі ол жердің бәрі жел болады. Бұл бір мәселе. Екінші мәселе, біз ол жерге ауылдың малын алыстау жерге апару керек. Алыстау жерге апару керек, себебі бұрын не болды? Бұрын ана көшпелі мал шаруашылығы болған кезде оны ауылдан 20-30-50 километрге алып барады. Қазір олардың жағдайы жоқ, себебі ана жаққа апарайық десе, ол жерде су жоқ. Немесе не тұратын жерінде жарық жоқ, электр энергиясы жоқ. Сол жерге біз мына ауылдың малын шығарып, сол жерге мына ескі құдықтарды қайта қалпына келтіріп беріп, сол жерге су сәулесінен қондырғы нетіп, сонда жағдай жасап, сонда осы мәселені мына кешен түрде шешу жолын көрсеттік. Сол себепті бұл бағытты ары қарай жалғастырады деп ойлаймыз. Қызыл кітаптағы қызғалдақ немесе су лала гүлін жұлып алды деген жазбалар жаңалықта жиі кездеседі. Біз биологиялық әлемнің алуан түрлілігі бар елдің тұрғындары ретінде мұны сақтау және көбейту үшін не істей аламыз? Өте жақсы сұрақ. Енді мына бізде ең алдымен мына біздің ақбөкендер енді ежелден келе жатқан көні түрлердің бірі. Ол Қазақстанда біресе көбейген кезде әртүрлі аурулар себебінен азайып қалады. Сонан кейін немесе көбейіп кеткен кезде ауыл шаруашылық жерлерге зақым келтіреді деген көп пікірлер айтылып жүр. Ең алдымен мен айтайын дегенім, бұл көшіп жүретін түр. Ақбөкендер. Сол себепті ең алдымен оларға біз мына Ырғыз-Торғай резерватын жасадық, сон кейін Алтын-Дала резерватын жасадық. Олардың төлдейтін жерлері осында ерекше қорғалатын табиғи аумақтар арқылы қорғалу керек. Екіншіден, олардың көшіп қонатын жолдарына мына инфраструктура негізінде мына жолдар түсірмеуге тырысу керек. Бірақ енді жол түсіп қалғаннан кейін ол қазір халықаралық деңгейде екі түрлі әдіс бар. Біріншісі, сол жолдың астынан туннель ретінде орын қалдыру керек өтетін жерлеріне. Ал екіншіден экодукт деп атады, экологиялық көпір жасау керек жоғары жағынан кететін. Ол экологиялық көпір дегеніміз, оның барлығы көпір тек асфальт болмайды, ол жерде шөппен отырғызылу керек. Сонда ол жануарлар мына табиғи кешендер сияқты өтіп кете береді. Сол екі жолды мына техникалық жағынан бізде бұл кемшіліктердің бірі. Себебі жолды жобалаған кезде мына табиғатты қорғау мекемесі, экология министрлігі, олар дұрыс соны дұрыс негізгі транспорт министрлігімен, дұрыс көлік министрлігімен дұрыс шешпеген мәселенің бірі. Сол себепті қазір артынан болса да сондай көпірлермен немесе тоннельдермен қамтамасыз ету керек. Ол бірінші мәселе. Екінші мәселе, олардың көшіп қонатын жерлеріне барлығына экологиялық коридор жасау керек. Экологиялық коридор дегеніміз не? Экологиялық коридор дегеніміз мына екі резерваттың екі мекен еткен жерлерінде, көшіп қонатын жерлерінде ең алдымен браконьерлерге жол бермеу керек. Сонан кейін сол жерде егер бір шаруашылықтардың жерінен өтетін болса, немесе егін егетін жерлер болса, немесе шөп отыратын болса, бүкіл дүниежүзінде қазір компенсациялық механизм деген бар. Компенсациялық механизм дегеніміз ол мына жабайы жануарлардың жеке шаруашылыққа кеткен шығындарын есептеп, мемлекет жағынан сақтандыру қоры болу керек. Сол сақтандыру қоры арқылы оларға жағдай жасау керек. Себебі ол мәселе былай ғой, ақбөкен өмір бойы сол жермен көшіп қонып жүрсе, бұл жерде кейін ол жер жыртылды, егін салынды, ол жерде ал бірақ оның жолында болды. Сонда егер бұрынғы ескі нені алатын болсақ, ескіден келе жатқан тарихи көзқарасын қарасақ, біз олардың жүрген жолдарына кедергі жасадық. Кедергі жасадық. Енді әлеуметтік мына экономикалық мәселелер тоже негізінен маңызды мәселелердің бірі. Сол себепті үкімет осындай жағдайлар жасау керек. Тағы бір мәселе, айтатын браконьерлік өте көп. Оны мүйіздерін Қытайға апарады негізінен. Қаншама бір екі мүйіз үшін қанша малды қырады.
оның бәрін денелер ағзалары қалып қалады далада, оның бәрі шірейді деген сияқты мәселе. Сол үшін мына бізде мына ең алдымен браконьерлік қаскөйлікке қарсы шараларды күшейту керек. Ал екінші жағынан мына экологиялық ағарту, экологиялық білім мәселелерін күшейту керек. Экологиялық білімді мына біз мектептен бастауымыз керек. Мектептен бастап, міне біз қазір 3-ші, 5-ші, 6-ші, 8-ші класс аралығында экологиялық қосымша білім беру бағдарламасын жасап кіргіздік көп жерлерде. Қазір жұмыс істеп жүрген аумақтарда оны кіргіздіміз. Сол экологиялық мәселелерін дұрыс жүргізу керек. Ол қазір таңда қалай жүргізіледі? Ол алатта мына бағдарламаға кіргізеді, соның кейін оқушылар теориялық білім алатта практикада көрмейді. Қорғалжын аудандағы мектептер біз кезінде 2004 жылы бастағанда Қорғалжын аудандағы мектептердің оқушылары фламингоны көрмеген. Теңіз көлін көрмеген. Көрдіңіз бе? Солар мекен еткен ортасын көрмеген. Он басқа өңірді айтпағанның өзінде. Сол себепті біз мына қазіргі біздің жобаларды іске асырғанда басты мақсатымыз, егер Катонқарағай ауданында Катонқарағай ұлттық паркі бар, сол жердің бүкіл ауданның мектептері қосымша экологиялық білім арқылы, бағдарлама арқылы өзінің туған жерін білу керек. Өз жерде өсетін өсімдіктер мен жануарлардың жүйесін білу керек. Соны қандай проблемасын түсіну керек. Соның кейін біз олардан біріншіден табиғат түсетін мамандарды жасөспірім буынын дайындаймыз. Екіншіден мүмкін олардың ішінен осы салада кейін биолог болып жұмыс істейді. Сонда көрдіңіз бе? Патриоттық сезім деген туған жерге деген сүйіспеншіліктен басталады. Сол үшін осы бағытта бізде қазір республика деңгейінде көп кемшіліктер бар, сол кемшіліктерді осы жою керек. Мына формальды түрде емес сабақты. Кәдімгідей мына оқушылар мектеп орманшылығынан оқып тәжірибе көру керек. Соның кейін мына егер Балақарағай өсіп тұрса, Балақарағайдың қандай құндылықтары бар, не үшін ол сирек кездесетін ағашқа жатады, немесе ақбөкенді қалай кім не үшін атады деген сияқты. Соның кейін егер өзінің үйінде біреулер ататын болса, сол бала әкесін айтады, әке мынауың істеп жүргенің дұрыс емес деген сияқты әңгіме болады да. Сонда қарап тұрсаңыз, бұның барлық екі мәні көп, өте мәселелердің бірі. Өкінішке орай қазір бізде мына білім министрлігі болсын, экология министрлігі болсын, қай тарапынан алсаң да бұл көңіл дұрыс бөлінбей отырған бір бағыттардың бірі. Ал әрбір қарапайым кісі немесе Қазақстанның тұрғындары қандай немесе кішкентай сақтау және көбейту үшін бірдеме іс істей ала ма? Енді әрбір адамның өзінің өзіндік үлесі бар. Мына ең алдымен жаңа мен айтқан сияқты, біріншіден мына жергілікті халықтар негізі қаскөйлер емес, браконьерлер емес. Бірақ олар қазір мына тек қана инспекторлар ғана қорғайды деген көзқарастан арылу керек. Ол міне егер өзінің ауылында тұрғын жерінде білетін осындай браконьерлер, қаскөйлер бар, соларды оларға олардың барлығына қарсы бірлесіп күресу керек. Сонда бұл қоғамдық бақылау болады да, тек инспекторларды атып кетті, сөйтіп кетті деп жатады ғой. Ол сондай жағдайға жол бермеу үшін біздің азаматтарымыз мына осы экологиялық жағынан саналық жоғары болу керек. Соның кейін жаны ашып олар көмекке келу керек. Енді екінші жағынан алатын болсақ, мына олардың еңбектеріне, олардың осындай ынталандыруға үкімет жағынан көңіл бөліну керек. Мына қоғамдық дружина деген болған бұрын, қоғамдық бақылау деген болған, сол жұмыс, сол механизм қазір жұмыс істемей тұр. Сол себепті осы бағытта жұмыс жасап оларды ынталандыру керек. Сонда ғана біз міне осы табиғатты қорғауды отбасынан бастау керек. Әрбір мына үйдің иесі балаларына айтып, міне соның кейін бүкіл ауылдық деңгейде ақсақалдар кеңесі бар, сол деңгейде көтеріп, осындай мәселелердің барын көтеріп, мына азаматтық белсенділікті жоғарылатса, сонда біздің мына табиғатымыз орнында болады. Ал мен жалпы көп жерді аралаймын. Менің пікірім бойынша мына біздің ауылдық жерде тұратын азаматтар олар қаскөйлер емес. Ол қаскөйлер емес, бірақ ана басқа келіп жатқан адамдарға көп көңіл бөле бермейді. Соған олар осы қарсы оларда күреске қатысу керек. Көптен көп рахмет сізге. Бүгін Талғат Сейітұлы арқасында биоалуантүрлілік деген не, осыған байланысты Қазақстанда қандай жағдай болатынын, өсімдіктердің біздің өмірімізде қаншалықты маңызды екенін білдік. Сізбен бірге
бір жарым градус подкаст жүргізіші Аблайхан Жакупов қатысты климаттың шекті нүктесіне дейінгі уақытты ұзартайық. Құрметті эко-френдли тыңдармандар, бізді барлық сандық платформаларда тыңдап, климаттың өзгеру саласында прогрессивтік болыңыздар.